Денсаулық сандарына жет, дәл осы атаумен облыстық клиникалық ауруханасында ашық есік күн өтті. Денсаулығына алаңдай келген азаматтар білікті дәрігерлерден кеңес алып, медициналық тексеруден өтті. Медициналық тексеруден өту арқылы аурудың алдын алуға да болады. Осы ретте облыстық клиника ауруханасы ұйымдастырған денсаулық сандарына жет атты ашық есік күннің азаматтар үшін маңызы зор. Аталған шараның өтуіне медицина қызметкерлер белсене қатысты. Кардиолог, терапевт, невролог және окулист мамандары қабылдау жүргізді. Бұл күннің бір ерекшелігі алдын ала жазылудың қажеті жоқ. Емханаға келіп, дәрігерден өз аурулары бойынша білікті мамандардан кеңес ала алады. Түркістан облысының қоғамдық денсаулық басқармасының бастауымен денсаулық сандарына жет деген ұранменен ашық есік күн өткізіп жатырмыз. Бұл не мақсатпен өткізіліп жатыр? Қазіргі таңда давление, жүрек аурулары өте көбейіп кеткен, жасарыватыр. Сол мақсатпен пациенттер осындай мероприятие өткізген кездері ертерек өзінің ауруын біліп, ертерек дұрыс жолын таңдап, өздері сөйтіп дұрыс емделу үшін, сол үшін өткізіп жатырмыз осындай ашық күндерін. Дәрігерлердің айтуы бойынша қазіргі уақытта нерв жүйесі ауруларының кең таралуы жайсыз экологиялық ахуалмен, соңғы кездегі қоғам дертіне айналған жиі күйзеліске ұшыраумен тығыз байланысты екен. Сондықтан неврология медицинаның қажетті саласының біріне айналып отыр. Неврологиялық аурулар адамның өмір сапасын айтарлықтай төмендетеді. Түркістан облысы денсаулық сақтау басқармасының бастауымен және облыстық клиника аурухан әкімшілігінің қолдауымен бүгін номері бірінші емханада ашық есік күні өтуде. Оған қатынасатын дәрігерлер, невропатолог, кардиолог, терапевт, хирург, нефролог, аурулар шалғай аудандардан келеді және қаланың науқастары. Келгеннен кейін белгілі дәрігерлер кеңес береді, керек кезде инструменталдық тексерістен өтеді. Адамдар келіп кеңес алып жатыр. Керек кезде есепке тұруға кеңес береміз. Неврология кабинетінде көбінесе ауырлар келетін остеохондроз диагнозымен және қан айналу нашарлағаннан кейін дистрофтурлық энцефалопатиясымен, артериалдық гипертониямен және ұстама эпилепсиямен келеді. Оларды қабылдап кеңес береміз, керек кезде тексеріске жібереміз. Кардиограмма, электроэнцефалография, КТ, МРТ тексерістен. Кейін инструменталды тексерістен өткеннен кейін дәрі-дәрмек тағымдаймыз. Көз дәрігерінің тексеруінен өтіп, көзілдірік тағуға кеңес алған Күлшихра Сәуленбаева ақ халаттыларға алғысын білдірді. Бүгін облыстық клиникаға келген едім. Не, көзім алыстан көрмейтін еді. Открытый двери болып отыр екен. Окулистке келіп, офтальмологке жақсы көзімді көрсетіп, очки жаздыртып алдым, витаминдер жазып берді. Қуанып шығып баратырым. Жұмыстан қолдары босамайтын азаматтар үшін бұл ашық есік күні оңтайлы мүмкіндік болды. Мұндай іс-шара дәстүрлі түрде өткізіліп, әлі де жалғасын табады. Ақнұр Нұржанқызы, Нұрберік Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасы.